Сәлеметсіздер ме? Сәне әтәте. Қалыңыз қалай? Келгеніңіз қалай күшті болды. Сізді күттім ғой. Мен әдемі болып тұрсыз. Көлегіңіз күшті екен. Рахмет. Тыңшы мен көлемді ие болды. Енді ома мен Русланды тартып алатын шығар. Ашуланба. Бұның тәрбиесі екенін көрсетеміз. Руслан алдында позорын шығарам. Мен өз қолыма алам. Жақсы. Ой, сәлем. Қалың қалай? Қош келдің біздің жанияға. Кел, төрлет. Анел, жанына отыра ғой. Өзіңші. Мен сенің қасында тұрсам, кетеді маған. Қош келдің. Осындай қайғылы жағдайда танысқанымыз қиын болды. Күйеуім Ерғали жақында ғана өмірден кетті. Анел болса, өзі ауырып жүр. Сен бұл жағдайды білмеген сияқтысың. Сондықтан болар осындай ерсі киініп келген. Мен кешірім сұраймын. Мен сіздерді ренжітейін дегенім жоқ. Мен мынау көлікті орынсыз киіп келгенімді жаңа ғана байқадым. Мен де орамал тағып жүрген жоқпын ғой. Бірақ әкем үшін қайғырмаймын деген сөз емес. Кімде тұрған не бар? Иә, дұрыс айтады. Оның үстіне Сәне ол кісіні танымады, сондықтан бәрі дұрыс қой. Иә, әрине. Тағы да кешірім сұраймын. Сәл ыңғайсыздау болып қалды, мен кете берейін. Жоға, Сәне, ол не деген? Бәрі дұрыс деймін. Бәрі дұрыс. Ешкім ешқайда кетпейді. Ондай-ондай болып тұрады. Онда дастарханға барады? Иә, дастарханға барады. Дастарханға бармай тұр. Үйдің иесі болып, бақшаны көрсетіп шығайын. Мен де барам. Анеля, сен үйде қал. Саған көп жүруге болмайды. Руслан ағаның қасында бол. Жан, неге Сәне баласын алып келмеген? Күйеуі бар болса, күйеуін де алып келсе жақсы болар еді. Болашақ туысқандарыммен таныса берейін деген ғой. Тоқтай тұр. Егер де сен оны туысқан ретінде қабылдасаң, демек құрмет те көрсете білу керек. Жақсы, жарайды, көрсетеміз. Дастарханға барайық, иә? Анел, жүр. Біздер келе береді ғой. Жүр. Шаршап қалмадың ба? Саған и так та белгілі нәрселерді айтпай қояйын деп едім. Түсінбейтін сияқтысың. Анелдің туған әпкесімін деп, бізге жақын боламын деп ойлама. 30 жыл бұрын болған оқиғаны қайтару мүмкін емес. Бұлардың өмірлері бөлек. Онда ой мен де тіпті болған емес. Бұл үйге донор болып келген шығарсың. Одан басқа себеп жоқ. Осындай қайғылы жағдайда киіп келгеніңше, біреудікін алып үйреніп қалған сияқтысың. Русланға да көз салып жүрген сияқтысың. Тезірек кеткенің дұрыс. Иә, мен бұл үйден кетемін. Бәрібір де бұл үйде маған жақын ешкім жоқ. Сөз жоқ, сөз жоқ. Төме дәке дерзік. Неге ұзақ кетті? Енді Сәне бұндай үйде болып көрмеген шығар. Сосын жүрді аралап. Аға, Сәне атайды таксиға мініп кетті, қоштасқан да жоқ. Неге өйтті екен? Таксиға мініп кетті? Қазір. Әй, не істеп жатсың сен, а? Неге жақындайсың, а? Кеттің үйден. Енді көрмейтін болайын бұл жерде. Бар! Машинаң кілтін тастап кет. Өзім түсінбей қалдым. Баяғыда жұмыстан шығар жүру керек еді. Ондай білмеппін мен бұны. Көрсетем әлі. Керек емес. Ертең заявление жазып жүрер. Жұмыстан шығып кетті ғой. Сәне не үшін кетіп қалды? Білмеймін, бана үйді аралап жүрген. Бір түрлі болып шықты. Кетем, кетем деп. Кетпе деп едім, кетіп қалыпты ғой. Сіз ренжіткен жоқсыз ба?
Мен олай тәрбиелемеген. Мен ешкімді ренжітпеймін. Не, өзіміз отырып шай ішіп алайық, е? Жаңа айттым, шай дайын болды деді. Дайындатып қойдым. Біз сен не бір тұрадыршы? Не болды? Бана Санияны қу жібергем. Біз екеуміз ана тігіншіден ұтылып бара жатырмыз. Мен онда бүгін осында қалам. Руслан түкте. Енді мен өзімді мазақ қылуға жол бермеймін. Мен барлығы жақсы ма деп ойлап жүрсем? Бұл өмір ертегі емес. Өмірде ондай өмір болып тұрады. Қазір мен ашайын. Емес бе? Кіре беріңіз. Мен енді шығайын деп жатқан. Бәріне өзің кінәлі. Адам бар кезде құшақтап. Енді не болады? Іштіме болмайды. Сен менде жұмыс істей бересің. Бірақ бұл үйде көрінбеу керексің. Жарайды. Бірақ ана Сәнияны сен жұстқа шығат еттің, е? Руслан, по-любому Сәне донор болу келістіретін сияқты. Сол кезде сен дымсыз қаласың. Қуасың ба? Итак, жын келіп тұр. Камила, мен сен түсінім. Мен сен көмектесем. Қалай? Мен ана Русланнан по-любому кек алуым керек. Санияның көзін құртам. Жоқ. Егер Санияның құртсан, полиция бізді подозревать етеді. Подозревать етпейді. Сен ана Санияның тұратын район көрдің бе? Көршілердің бәрі бір түрлі адамдар. Бір қандай да бір тіпті кішігірім травма болса, ол больницаға түседі. Ондай адамнан ешкім өкпесін кесіп ала алмайды. Ол бізге уақыт береді. Сол кезде Анелде өліп қалатын шығар. Камила, болды. Мен бұл шаруаға конкретно кірсем. Удачи. Мен Камила үшін кешірім сұрайын деп едім. Ол кейде артық кетеді. Оныкі дұрыс емес. Жоқ, Камиланікі дұрыс. Ол қайта менің көзімді ашты. Мен сіздерге ешкім емеспін. Сосын бір ғой, өтірік туыс болып ойнатудың қажеті жоқ. Мына көлікті де киіп алып болмай ақымақ құсым. Жоқ. Көлік сізге жарасып тұр. Өте әдемісіз. Анаңыз Гүлнар сияқты. Ол қандай еді? Қатал болды. Бірақ бізді жақсы көретін. Білмеймін, бірақ әкем екеуі бір-бірін сүймеген сияқты.
неге осы сүймейтін адамдар бір-бірімен тұра береді екен? Түсінбеймін, неге? Білмеймін. Қазір мен де соны түсінбей жүрмін. Дәрмекке нан табамын деп ерте жұмыс істей бастады. Ауру асқынған кезде үйімізді сатуға тұра келді. Сол қалайсың бауыр? Нашар. Шіркін, бір рет көріп сөйлесе алсам ғой. Неге бұлай болды? Оған кім кінәлі айтыңызшы? Неге біз өзге отбасында өстік? Мамамның туған қызын тастап, одан бас тартты дегенге сен алар емеспін. Ойласам жүрегім ауырады. Сонда ол босанған бойда мен тастап кетті ма? Бұл деген қатты кездік қой. Жаңағына туған нәрестенің не кінәсі бар? Нәрестен кінәсі жоқ. Кінәнің бәрі үлкендерде. Мен кешір алмаймын. Түсінем сізді. Бірақ Гүлнәрдің қайтыс болғанына 10 жылдай уақыт болды. Басым сыныптар. Сушу. Брат, ақша бер. Ақша? Хорошо. Бұлай жаман емес жігіт сияқтысың. Иә.
Саған бір шаруа бар. Мынау, пока что аванс. Қалғаны орындаған соң аласың. Бәрі ме? Жақсы. Телефоныңды жазып берші. Анельдің өкпесіне трансплантация жасамаса, жағдайы шынымен де қиындай ма? Врачтар, алты ай уақыты қалды деді. Алты ай. Масқара ғой. Мен туған сіңіліме көмектесем. Оған донор болам. Рахмет. Ұйқысында жылмай тұр. Орысалаға қонғаныз ба, немесе жаңа келдіңіз ба? Не демедім? Білмеймін, өзіңіз қараңыз. Кеше келдім, Нұржан. Түнімен анаң әңгіме айтып ұйықтатпаппын. Мен сияқты келіңізге ауырған түнімен анаңа ұйықтап өлмеймін. Е, мен де емделіп қалған сияқтымын. Рахмет сізге. Сен дейкші. Жарайды. Жарайды жақсы, қайырлы түн. Қайырлы таң. Ааа, қайырлы таң. Жарайды. Е, мен де жұмысқа барам керек. Ана, түн мен шаршаған жасыз ба? Жұмысқа қалай барасыз? Жоқ, шаршаған жоқ. Қайда күшім тасып тұр. Бар, жұмай бер. Білейін, ана Руслан кеше үйге қонған жоқ, түнімен күттім. Шылмен ана әйелдің қасында болсашы. Мен кеше Руслан артынан айдын жіберген болатын. Ана тігіншін үйінен шықты. Тігіншін үйінен шықты? Иә, бірдеме қылмасақ. На, Санияны орнына қою керек. Мен шынында бір нәрсе жасау керек, әйтпесе мен Руслан айырылып қалатын сияқтым. Жүр завтрак ішейік. Қайдағы завтрак? Мен кетуім керек, сосын хабарласамыз, иә, Камил? Жақсы. Сені мұндай үйде тұрады деп кім ойлағанды? Жағдайың мәз емес сияқты. Ерғали қомақты ақша тастап кеткен шығар? Жоқ. Ерғали маған ештеңе қалдырмады. Сондықтан да осында үйде тұруға мәжбүрмін. Күнімді көру үшін тыйынға жұмыс жасаймын. Ал сені сол баяғы ақша қызықтырады, солай ма? Әсіресе біреудің ақшасы. Сен айтпай қойшы. Ақша жайында сен айтпай қойшы маған. Ай, сен емессің бе? Туған қызың сол ақшаға бола Ерғалиға ол керек деп айырбастап жіберген. Ол кезде мен жас едім. Мен үшін сендер шешім қабылдадыңдар, ал әке шешеме қарсы тұра алмадым. Қаласаң қызыңды алып қалар едің. Бәрің бірігіп маған қарсысыңдар, төлеңдер қарызымды. Енді менен не сұрайсың? Қасымда балаларым да жоқ, ақша да жоқ. Мен саған ештеңе де бермеймін. Не үшін берем? Не үшін берем? Өмірімнің күл талқан шығарған үшін берем бе? Бір рет емес, екі рет. Өткенде балаңды көргем. Ой, ой, бұрмай, а? Балаңды деппін ғой. Біреудің баласын көргем. Соған осы бар шындықты айтып берсем қалай болады екен, а? Ақшаға бола. Қызыңды айырбастырып жібергенімді. Айтсам қалай, қуанып қалатын шығар, а? Сен олай істемейсің. Тексеріп көресің бе? Есіңді жи. Ақша тап. Көп ақша тап. Қарызымды қайтар, Гүлнәр. Қарызымды қайтар. Кешіріңіз, бірақ мен сізден заказ қабылдамаймын. Тоже мне керек еді. Енді мен сенің на отеліңе точно келмеймін, мойындама. Мен саған Руслан жайлы ескертуге келдім. Да, ол может быть симпатичный, харизматичный шығар.
любой қыздардың басын айналдырып алатын, надо будет махаббатпен ойнай салатын да. Бірақ оның бірақ қана мақсаты бар. Ол просто мына сенің өкпеңді алып, өзінің сестренкасына салып беру и все, не больше. Оян. Ескерткеніңізге рахмет. Әрине, бірақ мен өкпемді беруге келіспеймін. Сәне, мен Нұржанды Русланмен бірге стройка көруге жібердім. Неге жібересің? Мені неге рұқсат сұрамадың? Енді өзің ғой келіскен. Екеуінің кездескенін бірге жүргенін қаламын. Неге? Жап-жақ жігіт қой, оның үстіне біреудің баласына біреу қазір олай қарамайды. Жайдан жай ешкім жүрмейді. Өз пайдасы үшін ғой. Анашым, қараңызшы, маған Русланға каска сыйлады. Даже компанияны аты жазылып тұр. Сосын мен үлкен кран үй салып жатқанын көрдім. Нұржан, үйге барып киіміңді ауыстыр. Сосын бет қолыңды жу. Жарай ма, мен қазір келем. Жарайды. Мына гүл саған. Руслан, енді күнде келе бермесеңіз де болады. Сіз емес, сен де бірші. Мен тексеруден өттім. Донор болуға келісімімді бердім. Өтінем, енді Нұржан арқылы сыйлық беруді маған қажеті жоқ. Анасын көндіру үшін баласы арқылы әрекет еткен адамгершілікке жатпайды ғой, Руслан. Жарайды, операция ертең жасалады. Сосын бәрі ұмытылады. Сіз Жанна мен өміріңізді жалғастырасыз, ал Нұржан ше? Нұржан сізге бауыр басып қалады. Жоқ, не өзгерді мен жоқтан, а? Сәне, мен түсіндірдім ғой бәрін. Өтінем, кете беріңізші. Сіз бәрін менен жақсы біліп тұрсыз. Бұл жерде мәселе тек менің өкпем ғана. Мен донормын, сіз заказчик болды. Қателесесің. Сен Анельге әпкеретінде керексің. Маған сенші. Анель менің сіңілім. Иә. Yeah. Ал сіз маған ешкім емессіз. Короче, ана Санияға барып, барлығын айтып тастады. Енді ол дұр, Русланға жоламайды. Ай, қайдам, қайдам. Қозғалу керек. Мен барлығын дайындап қойдым. Саған да дайындалу керек. Саған бізге көшіп келу керек. Зачем? Анельдің ауырғанын сылтауратып, Русланды осында көшіп келуге көндіремді. Сонда барлығы сенің қолында. Рахмет, жаным. Сен бұл жақсылығымды ешқашан ұмытпаймын. Мен онда барып заттарым жинейін. Кешке көшіп келем. Пока, Камил. Келем кешке. Ұмытпа, ұмытпа. Айдын ақшаны берет бүгін, либо бермейді, берет. Ертай. Ақша берші маған. Ақшаны мұсқа не білесік? Ертеңгенен сол ақша жетет саған. Ертең жұмысында аяқтайсың. Тоқ сумын алысық. Бәрін ойластырдың ба? Есінде болсын. Байқатпай ғана барасың да көліктің астына итеріп жібересің. Түсіндің ба? Түсіндім, конечно. Қашан шығады, қайдан шығады, бәрін чётко білемін. Білесің ба? Таңғы 8-де. Ей, Ертай, маған қызықты емес. Бұл сенің шаруаң.
ұқтың ғой?